жыл басынан бері қарағанды облысында қызылшаның 247 жеті зертханалық расталған жағдайы тіркелді жиырма қаңтар яғни бүгінгі мәліметке жүгінсек біздің аймақта қосымша жаппай иммундау шеңберінде 40599 мың бала екпе алды қызылша асқынуынан сақтану жолдары жайында тілші әңгімесінде дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының сарапшылары қызылша індетінің туындауына балалардың COVID-19 пандемиясы кезінде қызылшаға қарсы вакцинаның жоспарланған дозасын алмаумен байланыстырады еліміз бойынша қызылшамен сырқаттанғандардың алпыс бес пайызын бес жасқа дейінгі балалар құрап отыр яки нәресте уақытында жоспарлы екпені уақытылы алмауы қызылша дерттілігін үдетті бірінші қаңтардан бері қарағанды облысында қызылшаның екі жүз қырық жеті зертханалық расталған жағдайы тіркелсе науқастардың басым бөлігі тоқсан пайызы екпе алмаған адамдар дейді санэпид мамандар бұл санатта балалар көп өңіріміздегі эпид орай мамандар қызылша анықталған жағдайда науқастарды оқшаулау олармен қарым қатынаста болғандарды жиырма бір бойы күнделікті медициналық бақылау қосымша екпе жұмыстарын жүргізу сол сынды халықты қызылшадан сақтану ауруды асқындырмау салдарын болдырмау туралы ақпараттандырып жатыр әсіресе ата анаға екпе маңыздылығын түсіндіруде әрбір ата ана екпеден бас тартардың алдында ойлану керек мен балам денсауын қалай қорғаймын деп мысалы қызылшамен сен ауырған жағдайда оған оның емі жоқ арнайы қызылшаның емі жоқ оның емі алдын алу тек вакцина осы вакцинаға байланысты ба, аурудың арға қарай таралуын болдырмаймыз аурудың асқынуын болдырмаймыз эпид ә, жағдай ә, дұрыс болады қызылша сырқаттылығының көбею себебі атаналар аналар екпеден бас тартып бізде ұжымдық иммунитет төмендеп кетті деді жанар жәркенқызы ұжымдық иммунитет 95 бес межелесе жұқпалы аурудың таралуы тыйылып дерттілік ушықпас еді қалай дегенмен вакцина жұқпалы аурулардың алдын алуда ең бір тиімді шара медицинада екпен арқасында өлімге жеткізетін аурулардың түбімен жойылғаны да шындық өздеріңіз білесіздер мысалы оба қара оспа аурулары қаншама адамның өмірін қиды ә, осы екпенің арқасында біз сол аурулардың алдын алдық сонымен қатар жаңағы ә, дифтерия дейміз да күл ауруы көкжөтел ауруы ә, сонымен қатар жаңағы осы қызылша ауруы солардың алдын алуда осы екпенің маңыздылығы зор Қазбекпе ауданы бойынша бұл күнде 8000 балаға екпе салынды тағы бір жағымды жаңалық соңғаптада аптада қызылша инфекциясымен ауырып ауруханаға жатқызылған пациенттер көрсеткіші сәл деген. денсаулық сақтау министрлігі бұл ахуалды қазақстандықтардың жаппай вакцина алуымен байланыстырып отыр бұл вакцинация бірінші өзімізге керек біз ертең мысалы ә, денсау ә, ұлт болайық десек онда осы вакцинацияны жасау керек жиырма тоғызыншы қаңтардағы жағдай бойынша облысымызда қосымша жаппай иммундау шеңберінде қырық мың бес бала екпе алды екпе алғандардың ішінде егуден кейінгі қолайсыз жағдай тіркелмеген бақытгүл матуова шалқар алтынбеков николай шевелев бесінші арна